Қырғыш гектар аумақты алып жатқан ботаникалық бақ жылыжайында өсірілетін өсімдіктің басым бөлігі алыс жақын шетелдерден әкелінген. Олардың мыңнан астам түр түсі бар. Елордамыздағы ботаникалық бақта түрлі өсімдіктер, ағаштар өседі. Дегенмен оның ішіндегі ең ерекше осындай цитрустық ағаштар биыл алғаш рет өз жемісін берген. Алдарыңыздағы 27 жастағы апельсин ағашының жемістерін ботаникалық бақтың қызметкерлері биыл алғаш рет алып отыр. Ал оның аржағында биіктігі 3 метрден асатын папайя ағашы. Бұл Германия ботаникалық бағының біздің елордаға тартқан сыйы екен. Ол да гүлдеп өз жемісін тиген. Алдағы уақытта бірнеше айдан кейін жемістер теріп жүйге де болады. Бақтағы әр өсімдік өзіндік күтімді талап етеді. Сондықтан жыл 12 ай бір қалыпты 25-26 градустық температура сақталады. Ылғалдылықтың деңгейі 80-90 пайыз болуы керек. Ал ерекше түрлер үшін күтімнің бөлек болары анық. Монстера деп аталатын мына ерекше өсімдікте биыл жеміс түйді. Ол жылға жуық уақыт пісіп жетіледі. Біздегі монстера жемісінің шыққанына енді бір айдан асты. Тағы 11 айдан кейін жемісті алуға болады. Оның дәмі таң қурайға ұқсас келеді. Ал жапырақтары лиана деп аталады. Елімізде бөлме гүлі ретінде көп өсіріледі. Ал екінші жылыжайда мыңға жуық суккулент түрі өседі. Олардың ішінде сирек кездесетін кактус пен гибридтер көп. Келушілерді ерекше еліктіретін бұл аумаққа елорда тұрғыны Николай өз коллекциясын сыйға тартты. Мен бұл суккуленттердің дәнін сатып алып егіп өсірдім. Байқасаңыздар, көлемі де әртүрлі. Соған байланысты әрқайсына жеке-жеке күтім керек. Кейбірін бастапқы жарты жыл күту жеткілікті. Ал екіншісін үнемі қайта отырғызу керек. Үшінші түрі тіпті қосымша гүл отырғызуды талап етеді. Ал мына Ацтекиум, Фраели, Пелицифор аталатын көлемі кішкентай гүлдер коллекционерлер үшін таптырмас байлық. Оның коллекциясында 100-ден астам суккулент бар. Кейіпкеріміз оларды 20 жыл бойына өсіріп жинаған. Енді соның жартысынан көбін ботаникалық баққа табыстап мұндағы суккуленттің түрін арттырып отыр. Менің ұсынысымды қабылдап ерекше суккуленттерді баққа орналастырған Сәуле Кәкімжанқызы мен Ботаника институтының директоры Гүлнар Тоқбергеноваға ерекше алғыс айтам. Менің жеке коллекциям енді көпшілікке ортақ маңызды дүниеге айналғаны шынымен қуантады. Жылдан жылға сан артып жатқан ботаникалық бақ өсімдіктерін көрем десеңіз, қала қонақтары мен тұрғындар үшін есік әрдайым ашық. Елорданың ерекше жеміске толы аумағын тамашалап қайтыңыз.